кім бір нәрсеге байланады, Құдай соны соған тапсырып қояды дейді. Ендеше мен Алладан басқаға байланбаймын деп, және де жоғарыда, одан да жоғары аят келтіріп, өздерің білесіңдер, Раббыларыңа тәуекел қылған, ем-дом қолданған дегенде ол шариғаттың рұқсатындағы ем-дом, ал мойынға ілу туралы пайғамбар айтпаған, пайғамбардың өзі ілмеген, қыздарына, балдарына ілмеген, немерелеріне ілмеген деген сөздерді айта отыра, мүлде Құранның аяты болса да тыйым салған адамдар бар. Мүлде. Бұл үлкен бірінші топ. Екінші топ одан жұмсақтау. Бұлар айтады, Құранның аяты, түсінікті сөздер, пайғамбардың өзінің үйреткен сөздері ілінсе болады дейді. Бұл емнің өзіменен тең. Оған келтіретін шарттары бар бірақ. Біріншіден, шарт ол дұғаны өзі айта алмайтындай дәрежеде